Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bugungi sabahimiz biz meshitte namaz o'qib yotgan kezda artimizdan birga o'qib yotgan kibir bavrlarimiz imomning artidan biraz kechikib namaz o'qiydi. Misali rukuqqa borganda biraz turib qoladi. Nemese imom sajdadan turganda biraz vaqt o'tirib qoladi. Деген сияқты кішкентай амалдар біздің көзімізге жиі түсіп жатыр. Осыған байланысты бүгін қысқа шағана бір-екі хадисті талдап кетуді жөн көріп отырмыз. Бірінші хадисіміз пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям ең маңызды хадисі. Иннамал жуилал имаму лийтамма бихи. Шында имам оған артында тұрған адамдар ұйу үшін, яғни имам не істейді, соны істеу үшін қойылған деп айтып кеткен. Одан кейін фала тахталифу алейхи. Оған оның іс-әрекетіне қайшы келетін, оған сәйкес келмейтін нәрселерді істемеңдер деп бізді тыйған. Бұл сахих хадис имам Муслимнің да риуаятында кездеседі. Бұл хадистен біздің екі нәрсеге көңіл аударымыз қажет. Біріншісі, имамның артынан ұйу және оның артынан ұйымауды қайттан астынан сызып көрсеткен. Сон себебі неде? Біріншісіне келетін болсақ, имамның артынан ұйу мәселесі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өздеріңізге белгілі болғандай, бізге имам үшін жарады. Имам болды намазда. Бізге тек қана пайғамбар емес, намаздарымызда имам, біреуге әке, біреуге адал жар, біреуге адал дос болды. Бірақ біз бүгін намазға қатысты оның іс-әрекеттерін алсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям намазда тұрған кезде Аллаху акбар деп тәкбір қылып, артынан барлық іс-әрекеттер істеген кезде сахабалар радиаллаху тааля анхум ажмаин оның артынан еріп отырған. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям істегенін қайталап оның артынан істеу. Оның өзі үлкен сүннет. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям заманында сахабалар имамға қалай үйді, одан кейін біз бүгін бізде имамның артында солай үйіміз керек. Сахабаларымыз қалай үйіса, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның артынан бізде өзіміз мешіттердегі имамдарға дәл сондай дәрежеде үйіміз керек. Енді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сол хадисте жаңа біз айтып кеткен, егер имам руку жасаса, идарака фаркау ида саджада фасджуду деп айтып кеткен. Егер және фа соңын сосын одан кейін деген сөз. Араб тілінде фа деген осы дыбыстың харф дейді. Екі түрлі қасиеті бар. Идадан кейін келсе фа, онда имам істегеннен кейін барып, сендер тестеңдер. Фали тақиб. Тақиб деген сөз бір нәрсе келеді, оның ізінше екінші нәрсенің болуын тақиб дейді. Сол себепті барлық ахли сунна вал жамаат ғұламалары бір ауыздан барлық имамның артында тұрған жамағат имамға сөзсіз бірден үйіп істеген нәрсесін істеу керек деп бір ауыздан шешкен. Енді имамға үйімаса, оның істеген әрекеттеріне бұрын немесе одан кейін қалып қойса, онда не болады? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям тағы бір хадисінде имамнан бұрын істеп қою жайлы былай деген, егер сіздер жаңағы имамнан бұрын істеп қойсаңдар, хадистің мағынасында сендер жаңағы бастарың ешектің бастары сияқты болып кетеді деп бізді содан тыйған. Яғни ешектің басы деген не деген сөз? Ешектің басы деген сөз адамға жат, яғни мұсылманға жат нәрсе ол адамның бойында пайда болады деп содан тыйған. Демек біз имамның істеген нәрсесін оның артынан одан озбай онымен бірдей істеп отыруымыз керек.
Ал имамнан алдын кетип калуу маселеси үстүп айтылса, имамнан кийин калып бир аз убакыт, имам экинчи нерсе истеп, экинчи рукунга ауысып кеткенге дейин кийин калып калуу маселеси хадисте калай карастырылган деген сөз. Хадисте мисалы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам рукухка немесе сәждеге кеткенден кийин биз онун изинче жаңағы фа деген сөзді қолданып кетеміз деген сөзбен. Біз хадистердің бәрін зерттеп қараса, оның іш қайсында біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сәждеден тұрып, немесе рукухтан тұрып, одан кейін сәждеге барып, біз одан кейін жарты минуттан кейін, немесе 20 секунд кешігіп, бір уақыт кешігіп, одан кейін сәждеге бардық деген ешқандай хадистер жоқ. Демек, біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның артынан ерген сахабалар сияқты, имамдарымыздың артынан да бірдей сондай дәрежеде еруіміз керек. Өйткені ермеудің еру сүннет болса, ермеудің біздің намазға келтіретін нұқсаны бар екенін сахабаларымыз радиаллаху тааля анхум бір ауыздан айтып кеткен. Бүкіл төрт мазхабтың фуқахалары бір ауыздан имамға ұйығанда одан кешігіп бір нәрсе істеу, ол намазға үлкен нұқсан келтіреді деп айтып кеткен. Сол себепті біз осы ардақты имамдарымыз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сахабалары істеген іс-әрекеттерді зерттегеннен кейін осындай шешім шығарғандықтан, біз де олардың айтқанын толық істеп орындауымыз қажет. Жаңағы бауырларымыз кейде осы хадистен анық дәлелдер бер жатады. Осы мысалы фа деген жаңағы сөз хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам имам амин дегеннен кейін амин деңдер. Немесе имам уаля буалин дегеннен кейін факулу амин. Амин деңдер. Деген хадистер басқа да жерлерде осы фа деген сөз кездескен кезде оны бірден істейді. Ал мына хадисте имам рукухтан немесе сәждеден тұрып болғаннан кейін, немесе сәждеге кетіп қалғаннан кейін, екінші сәждеге көтеріліп бара жатқан кезде ол кісілер бірінші сәждеден енді тұрып жатады. Осы нәрсе болмайды. Өйткені ол жамағаттың негізгі мазмұнын және маңызын екінші бір артқы жаққа ысырып тастайды. Маңызсыз қылып қалдырады. Бұл деген сөз үлкен күнә. Жамаатты екіге бөлу және олардың арасынан ихтилаф туғызу деген сөз. Егер де біздің ғұламаларымыз, мысалы айтқан, жамаатқа оларға арасына жік салу мәселесі туындап жатса, біз өзіміз басқа масқап ұстаған күннің өзінде не істеуіміз керек? Осы жамааттың ішінде бір фитна шығып кетпес үшін осы жамаатқа не істеуіміз керек? Еруіміз керек. Мысалы, біз басқа шафи мазхабын ұстайтын жерлерге барсақ, басқа мазхаб ұстайтын, ханбали мазхаб ұстайтын жеріне, имам маликтің мазхабын ұстайтын жерге барсақ, біздің егер іс-әрекеттеріміз осы намазға, намаздағы немесе басқа бір нәрседе жамағаттың ішінде іріткі салу қауіп төнсе, біз өзіміздің мазхабымызға емес, сол кісілердің мазхабы бізге қала айтты, сөйтіп амал қылуымыз керек. Өйткені фитна тудыру он үлкен күнә. Сол күнәдан сақтау үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның хадистерінде бар болса да осы ихтилаф мәселелерді имам бізге қала айтты, дәлелін тыңдап, соған үйіп артынан амал қылуымыз керек. Ал егер біз жоқ, біз үйтіп істемейміз, бізге мысалы мына нәрсені айтыңдар десек те, оның хадиске сүйенсек те, фитна шығып кету қаупі төніп, сол фитнаның шығуына біз себепкер болсақ, онда ақыретте істеген намаздарымыздан пайдасынан гөрі зияны көп болып кетуі мүмкін. Соны есте ұстаған жөн. Сондықтан осы қорытып айтқан кезде жамағаттарымызға айтатын бір нәрсе, намазда біз рукухқа немесе сәждеге барғаннан кейін жаңағы қалып қойып имамның артынан басқа бір қосымша дұғаларды немесе Құранның сүрелерін аяттарын оқығанда сіздер
namazdagı jamaattın maңыздылыгын жоғалтасыздар деп ол кісілерге ақырын түсіндіру керек. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям біздің намаз оқығандарымыз періштелердің намаз оқығандарындай бірдей болу керек. Әдем болу керек. Бәрі сәждеде немесе бәрі рукухта болуы шарт. Ешқандай періштенің Алла Тағаланың әмірі келгенде сәжде қылыңдар деп тұрып қалған біз Құраннан оқымадық. Ол әмірге қарсы келген тек кім болды? Дұрыс айтасыздар. Осы иблис, шайтан. Алланың әміріне қарсы келіп, осы тәкаппарлықпен не істеді? Мен сәжде қылмаймын деді. Басқа періштелерге қарсы іс-әрекет істеп, олардан кейін қалып, мен істемеймін деп басқа нәрселер таң.